Біз Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігінің жоғары медициналық колледжінің фельдшер біліктілігі емдеу ісі мамандығының бірінші курс студентіміз. Өмір ол уақыт, уақыт ол байлық. Арманда, әрекет ет, мақсат қой. Сен байсың, уақытың жетеді. Өмірді өзгелердің емес, өз қалауыңмен сүр. Өмір туралы ой. Өмір деген тұрмайды бір арнада, су сияқты ағып жатқан жылғада. Адамдар, өмір үшін күресіңдер, уақыт мәңгі тұрмайды бір орында. Уақыт сынап сияқты жылжып жатыр, күн артынан күн өтіп сырғып жатыр. Адамдар уақытпенен санасады, бәрі асығыс арпалыс жарысады. Өмір мәнін түсінбейді, ұқпайды, пенделіктің аясынан шықпайды. О пенделер аялайтын өмірді, 5 күн жалған мәңгі орында тұрмайды. Бұл эстафетаны 111 емдеу ісі Акушер бөлімінің студенттеріне жолдаймыз.